Сонымен мамыр айында ел тарихында мынадай оқиғалар болды. ТМД елдер арасында Қазақстан кәсіпкерлерге жүйелі қолдау көрсеткен алғашқы мемлекет. 1992 жылғы 5 мамырда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасында кәсіпкерлікті қолдау мен дамытудың 1992-94 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын мақұлдады. Ал шілде айында жеке кәсіпкерлікті қорғау және қолдау туралы заңға қол қойылды. Сөйтіп ұлттық кәсіпкерліктің іргесі қаланды. Елде әртүрлі қызметтермен айналысатын жаңа фирмалар пайда болды. Елбасының 1992 жылғы 16 мамырда жариялаған Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретінде қалыптасу мен даму атты бағдарламасының басым бағыттарының бірі де елде қолайлы бизнес ахуал қалыптастыру еді. Бұл құжат Қазақстанның жоспарлы экономикадан нарықтық қатынастарға көшетінін көрсетті. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін оның құрамында болған республикалар сияқты Қазақстан тарығу мен торығуда еді. Ал елбасының Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретінде қалыптасу мен даму атты стратегиясы жаңа өмірдің, жаңа қоғамның жаңа жоспары болатын. 1990 жылдардың басында Қазақстанда 200-ден астам ғылыми мекеме жұмыс істеді. Соның бірі 1992 жылдың мамыр айында Семей сынақ полигоны кешені базасында ядролық технологиялар саласы бойынша құрылған ұлттық ядролық орталық. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ел әскерін нығайту мәселесі де күн тәртібінде тұрды. 1992 жылы 8 мамырда Қазақстан Республикасының дербес қарулы күштері құрылды. 1992 жылы 15 мамырда ТМД-ның 6 мемлекетінің Армения, Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан мемлекет басшылары ұжымдық қауіпсіздік туралы шартқа қол қойды. Бұл келісім 6 елдің кез келгеніне сырттан қатер төне қалса, қалған қатысушыларды көмек көрсетуге міндеттейді. 1992 жылдың мамыр айында Нұрсұлтан Назарбаев үлкен Джордж Бушпен келіссөздер жүргізіп, әлемдегі аса ірі державаның Қазақстанда саяси тұрғыда толық мойындауына, бізбен жан-жақты экономикалық әріптестікке әзір болуына қол жеткізді. Осылайша әлем тарихында тұңғыш рет сыртқы саяси диалогта ядролық қаруға ие болу емес, керісінше одан бас тарту маңызды тетікке айналды. Ал 1992 жылы 22 мамырда Қазақстан ЮНЕСКО құрамына енді. Дәл сол жылы, сол күні ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан аумағын ядролық қарусыз аймақ деп жариялады. Елбасының бастамасымен 1993 жылы мамыр айында жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы заң қабылданды. Осылайша біздің мемлекет кертартпа жүйенің жазықсыз құрбаны болған азаматтарды ақтауға қадам жасады. Бір мың тоғыз жүз тоқсан бесінші жылы 19 мамырда Алматыда банкнот фабрикасының бірінші кезегінің ашылу рәсімі болды. 1995 жылы 26 мамырда Қазақстан аумағына ядролық қарудың соңғысы шығарылды. 1995 жылдың мамыр айының соңына қарай Қазақстан аймағындағы ядролық қару да, баллистикалық зымырандардың шахтадағы қондырғылары да толық жойылды. 2001 жылдың 18 мамырында Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде күлтегін ескерткішінің ғылыми көшірмесі орнатылды. 2008 жылдың мамырында 6 инновациялық құрылымды біріктірген ұлттық медициналық холдинг құрылды. Бұл халықты жоғары сапалы медициналық қызметпен қамтамасыз ету бағытындағы іргелі іс еді. 2012 жылы 31 мамырда елордада қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнінде 1932-33 жылдардағы ашаршылық құрбандарына ескерткіш монументі ашылды. Бұл нәубет жылдары азаппен дәмі үзілгендер рухына арналған бүгінгі ұрпақтың тағызымы еді. Мамыр айымен байланысты тәуелсіздік шежіресі осындай.